Алматыда енді зиянды заттар шығаратын көлікті көшедегі экосергек анықтайды. Оның шақпаннан бастап арнайы нормадан артық зиян газ шығаратын темір тұлпар туралы ақпараттары тікелей полицияға жөнелтілетін болады. Ал қалада 30-ға жуық орында бекітілген қондырғылар аталған деректерді сүзгілеп тұр. Жаңа технологияның жұмыс істеу тәртібі қандай? Нормадан көп зиянды заттар шығаратын көлік иесі бірден айыппұл арқалай ма? Жансая Олжабек біліп қайтты. Мегаполисте нормадан көп зиян газ бен түтін шығаратын автомобильді арнайы құрал арқылы анықтау шарасы былтыр 90-да сынақ ретінде басталған. Ал бірінші қаңтардан бастап экосергектер толық іске қосылды. Қазір ең көп көлік ағыны бар 29 орынға орналастырылған құрылғылардың жұмыс істеу тәртібі өзгеше. Арнайы құрылғы дәл қай автомобильдің мөлшерден тыс зиянды газ шығарғанын анықтауға мүмкіндік береді. Как происходит отбор? Экосезгек тұрғын орындарында газ концентрациясының жоғарылауын анықтайды. Бұл ретте сергек аппараттық бағдарламалық жүйелері құрылғының жанында болған күдікті көліктердің шеңберін белгілеп тіркейді. Содан кейін камералық сенсорлар орнатылған басқа қиылыстардағы сол көліктің көрсеткішін қарап тексереді. Бірнеше қайталаудан кейін уытты газдардың көбеюінің көзі болған нақты көлікті анықтайды. Осылайша жүйе тізімін жасап, ақпарат уәкілетті органдарға беріледі. Қазақстанда шығарылған құрылғы өз бетінше айыппұл жазбайды, сондықтан тізімді алған орган көлікті экобекеттерге жіберіп, айыппұл салмас бұрын қосымша тексеруден өткізеді. Экология мәселесі өзекті болып тұрған оңтүстік Астананың кіреберістерінде арнайы экологиялық бекеттер жұмыс істеп тұр. Қазір олардың саны 19. Одан бөлек қолайлы ауа райы кезінде жылжымалы экобекеттер де рейдке шығып тұрады. Экологиялық бекеттерде қазір көліктерді ғылыми әдіспен тексереді. Себебі мұнда тек патрульдік полиция қызметкерлері ғана емес, сондай-ақ эколог мамандар да бірлесе жұмыс істейді. Ал мамандар жаңа құрылғылардың ақпараты құзырлы мекемелерге жіберіліп отырса, зиянды газ шығаратын темір тұлпар иелерін анықтауға үлкен көмек боларын айтады. Себебі олар күніне тек 50-ден аса ғана көлікті тоқтатуға қауқарлы. Ескі машинелердің жылдан төмен қарай машинелердің нормасы 0,50-ден аспа керек. Жаңа машинелер стандарт бойынша 0,30-дан аспа керек. Күнде 6-7 айыппұл салынып отыр. Ал енді мұнда барлық автокөліктерді тексеруге біз деген үлгере алмаймыз. Мұндай қондырғылар қойылғаны бізге өте тиімді. Көліктердің зиянды зат шығару белгіленген нормадан асып кеткен жағдайда оларға хаттама толтырылады. Алғаш толтырылған кезде 10 айлық есептік көрсеткіш, яғни 37 мың теңгеге жуық айыппұл салынады. Ал қайталанса, оның көлемі еселенеді. Айта кетейін, 10-шы ақпаннан бастап темір тұлпар туралы ақпараттар тікелей полицияға жөнелтілетін болғандықтан көлігіңізді қазірден тексертіп жөндеуге алып барғаныңыз абзал. Жансая Олжабек, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.